Кеңес одағының хас батыры, Қазақстан қарулы күштерінің атасы, халық қаһарманы, Қазақтың дара тұлғасы Сағадат Нұрмағамбетовтің туғанына биыл 95 жыл. Осыған орай шаһардағы Тараз мемлекеттік педагогикалық университетінде батырдың құрметіне арналған танымдық кеш өтті. Мақсат – батырдың болмысы мен өмірін жастарға үлгі ету. Қарапайым взвод командирінен қолбасшыға дейін көтерілген хас батырдың кешіне келуші қонақтар легі көп. Өйткені бөжетердің елі үшін еткен еңбегі өлшеусіз. Небәрі 21 жасында Совет одағының батыры атанған азамат сол тұста Алталаштың атын әлемге танытты. Тиісінше тәуелсіздік таң атқан тұста жас мемлекеттің қалыптасуына да қосқан үлесі мығым. Кеш барысында қорғаныс саласының тізгінін ұстаған тұлғаның өмірі мен өнегелі ғұмыры баяндалып, ол туралы деректі туындылар көрсетілді. Қайсар батырдың өмірі тұнып тұрған өнеге дейді жиналған жұрт. Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы Сағадат Қожахметұлы Нұрмағамбетов атамыздың 95 жыл толуына орай бүгін оқу ордамызда осындай бір керемет іс-шара өтіп жатыр. Бұл іс-шараның жастарға берері көп деп білем, себебі жастар тәуелсіз жас Қазақстанымыздың дамуына өзінің үлесін қосқан Сағадат атамыздың ерлігі ұшан теңіз десек қателескеніміз емес. Бүгінгі іс-шарада жастардың алары мол, себебі Сағадат атамыздың жасаған ерліктерінен, жасаған істерінен өздеріне үлгі алып, алдағы уақытта жастар өздерінің тәуелсіз Қазақстанымыздың дамуына өздерінің үлесін қосуға еңбектенеді деген сенімім мол. Сағадат Қожахметұлы ел тарихындағы тұңғыш қорғаныс министрі. Мұндай жүкті мойымен көтерген ардазамат елбасының бастамасымен егемен елдің армиясын құрып, әлем елдеріне Қазақстанды мойындату жолында бар тәжірибесімен қажыр қайратын аямады. Бар болмысымен армияны нығайтып, жандандыруға кірісті. Бүгінде жауынгердің ерлігін насихаттауға арналған халықаралық қоғамдық қайырымдылық қоры құрылса, аймақтағы оның жергілікті филиалы жыл сайын жанданып келеді. 2018 жылы Қазақстан үкіметінің басшысы бұл қойылған қаулысымен біздің Таразда нөмірі 10 орта мектепке осы батырдың есімі берілді. Одан басқа 2018 жылы Жамбыл қаласы, Тараз қаласындағы тағы да жаңадан ашылған Мөлтек ауданында Сағадат Нұрмағамбетовке көше берілді. Енді биылғы жылы Сағадат Қожахметұлы Нұрмағамбетовтің 95 жылдығы 25 майда аталып өтпекші. Танымдық кеш соңында студенттер келген қонақтарға мерекелік шара ұйымдастырып, театрландырылған көріністерін көрсетті. Ал ұйымдастырушылары батырды ұлықтау шаралары мұнымен шектелмей, әрі қарай да жалғасатындығын жеткізді. Дархан Бақтыбек, Әлібек Самаликов, 77 News.